Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері. Әдеттегідей Жетісу телеарнасында дәрігер кеңесі хабарын бастаймыз. Сіздер өздеріңіз білесіздер, біздің хабарымыз тікелей байланыста өтеді. Сондықтан өздеріңіз бүгінгі тақырыпта өтетін әңгімеге құлақ тұрып, ойларыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, біздің теледидардың экранына шыққан телефон нөміріне хабарласуларыңызға болады. Енді біздің бүгінгі студиямыздың қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қалалық көп салалы аурухананың терапия бөлімінің меңгерушісі, әрі терапевт, дәрігер, тәжірибелі маман Есімова Айгерім Құмарбекқызы. Айгерім Құмарбекқызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Сіз өзіңіз жаңа ғана тікелей жұмыстан шыға салып бізге келіп жеттіңіз. Рахмет, уақытыңызды бөліп біздің телекөрермендерге өзіңіздің дәрігерлік кеңес беруге дайын екеніңізді көрсетіп жатырсыз. Енді өзіңіз білесіз, қазір мысалы біздің ауруханада, Талдықорған қалалық ауруханасы көп салалы, үлкен, жаңадан ашылған, осы 5-6 жыл болған, мамандандырылған аурухана ғой. Әрине, біз бүгін осы ауруханадағы медицинаға деген қол жетімділік, науқастармен, мысалы, дәрігерлер арасындағы байланыс туралы тақырып қозғағымыз келіп отыр, сол тақырыпты айтқымыз келіп отыр. Сондықтан енді өзіңіз, біраз тәжірибеңіз бар мамансыз, егер қазіргі уақытта, мысалы, науқастар кез келген уақытта, егер де өздеріне медициналық көмек керек болатын болса, бірден қол жетімді болшын сіздерге қабарласу керек пе, жоқ әлде қалай ауруханаға жатып емделуге болады. Жалпы, қалай сіздерде айтатылы қой, мысалы, науқас келгенен кейін қалай оған көмек көрсетіледі, неден басталады. Егер кез келген науқас, мысалы, жедел жәрдем емес, былай келетін болса, өзі, мысалы, жоспарлы түрде келетін болса, ауруханаға емделетін болса, қалай жүргізіледі осы істер туралы біздің көрермендерімізге толық мағлұмат беріп өтіңізші? Ең біріншіден біздің аурухана жаңағы шұғыл түрде көмек көрсетеді. Кез келген науқас, егер де өзінің науқастанып тұрған жағдайын, жаңағы шұғыл көмек керек екенін сезіп тұрған жағдай болса, онда кез келген уақытта жедел жәрдеммен немесе емханадағы жолдамамен, тіпті оған мүмкіншілік болмай жатса, жаңағы үйдегі біреудің көмегімен алып келуге, өзі келіп қаралуға да болады. Бірақ та әр науқастың қабылдау бөліміне келудің әр қайсының өзінің шарты болады. Немесе кейбір науқастар шынымен де шұғыл көмек керек болады, кейбір науқастар тек кеңес алуға келеді, кейбір науқастар жаңағы диагностикалық шаралардан немесе УЗИ, анализ тапсыру үшін керек болады. Немесе дәрігердің кеңесін алуға келеді. Әр науқас өзінің жағдайын біріншіден жаңағы қандай көмек керек екенін бірінші бағалап барып келеді. Біріншіден жаңағы егерде біздің ауруханаға шұғыл түрде науқас түсіп жататын болса, қабылдау бөлімінде 24 сағат бойы қабылдау бөлімі жұмыс істейді, иә? Иә, 24 сағат бойы қабылдау бөлімі жұмыс жасайды. Ол жерде әрбір мамандандырылған көмек көрсетіледі. Және дәрігерлер де сол жерде кезекте болады. Науқас ауруханаға табалдырығын аттағаннан бастап, жаңағы қандай дәрігерге келгенін, егер қан талдауы керек болатын болса, басқа диагностикалық жаңағы УЗИ өтетін болу керек болатын болса, рентген өту керек болатын болса, сол көмектің барлығы 2 сағат көлемінде тексеріліп, жаңағы қандай диагнозбен қай бөлімге жатқызылу керек екені, немесе шұғыл түрде оған ота жасалу керек болса, немесе жаңағы қазір жедел жатқызуға көрсеткіш жоқ болса, ары қаратай рекомендациялар беріліп,
үйіне қайтарылып, арғыртай амбулаторлық түрде ем алуға кеңесте беріледі. Ал енді қазір біз бәріміз білеміз, өздеріңіз де білесіздер ғой, мынау биылғы жылдың көктем айынан бастап бізде мынау еліміздегі пандемияға байланысты біраз ауыр жағдайларды бастан өткердік. Оған енді дәрігерлер де, қазір тұрғындар да, халық та үйреніп қалды. Оған тәжірибе де жинақталды. Алғашқы кезде қалай көмектер жасау керек екенін. Енді қазір кезде, мысалы, сіздерде Талдықорған қалалық көп салалы ауруханада бұрынғыдай провизорный орталық деген жоқ қой. Егер, мысалы, науқас келетін болса, ол адамда COVID ауру жұқтырған ба, жұқпа бар ма, жоқ па, оны қайдан біледі, арғай, неден басталады? Мысалы, науқас келіп түсті сізге. Кез келген науқас, егер ауруханаға жататын болса, егер ол шұғыл түрде жататын болса, онда кез келген науқастан жаңағы COVID-19-ға ПЦР анализ алынады. Және де кез келген науқас, шұғыл түрде түскен науқас, олар жаңағы басында фильтрға жатқызылады. Өйткені біз ол кісінің жаңағы қазіргі уақытта COVID несі бар ма, жоқ COVID жұқтырылған ба, жұқтырылмаған ба, ол кісі бізге қауіпті ма, қауіпсіз ба, біз соны анықтап алу үшін, арғартай ем жүргізу үшін біз бірінші фильтрға жатқызамыз. Фильтрға жатқызған күннің өзінде де науқастар ешқандай қараусыз қалмайды. Кезекші дәрігерлермен жаңағы бөлім меңгерушісімен анализдарда алынып жатады. Емдомы жасалып жатады. Емдомы жасалып жатады, бірақ та жаңағы фильтрда болады. Егер де науқастың жаңағы результаты келген күнде, егер жаңағы отрицательный коронавирус қазір бұл науқаста жоқ деп келетін болса, онда біз әр өзінің саласы бойынша, немесе травматология болса, урология болса, терапия болса, әр науқас өзінің отделениесіне жаңағы таза зонаға бөлімге ауысады. Ал енді дәл қазір енді сіз бүгінгі дейін жұмыста жүрсіз ғой, қазір біне айтып жатырмыз ғой, алдын ала дайындық, алдын алу шаралар жасалып жатыр, мынау екінші толқыны басталып кетуі мүмкін дегендей. Сондықтан енді қазір қалай ойлайсыз, сіздердің аурухана толық 100% дайын ба? Енді біз бірінші толқынды басымыздан өткергеннен кейін соның барлығын қалай кезең-кезеңмен өткен барлық дәрігер көріп өткеннен кейін біз ойлаймыз, біз саналы түрде екінші толқынға дайынбыз деп. Біріншіден ол біздің жаңағы көктемдік кездегідей ешқандай белгісіз, қандай вируспен жұмыс жасап жатқанымыз, оның науқаста қандай клиникалық белгілер болып жатқан білмей қалған кезімізде болды. Білмей қалғанда жаңағы бір кезеңнен келесі кезеңге тез-тез өршіп кетіп жататын болды. Ал біз қазір екінші кезеңде, біз бірінші кезеңді бастан өткіргеннен кейін, екінші кезеңде біз соған дайынбыз. Және де ол моральды түрде дайын біріншіден. Екіншіден жаңағы бірінші кезеңде ажиотаж болды ғой, что аппараттар жеткіліксіз болды. Дәрі-дәрмек жеткіліксіз болды деп. Енді қазір екінші кезеңде, мысалы, тек біздің өзіміздің аурухананы айтатын болсақ, бізге бірнеше жаңағы жасанды демалдыру аппараттары келді, ИВЛ аппараттар. Қазіргі уақытта? Қазіргі уақытта енді екінші кезеңге дайындығы ретінде. Жаман айтпай, жақсы жоқ дейді ғой. Одан кейін екіншіден, міне, осы соңғы екі күнде бізге ауруханаға ЭКМО деген аппарат келді. Ол ЭКМО деген аппарат жаңағы жасанды өкпе. Яғни, егер науқастың өкпесі зақымдалған болса, онда науқасты жаңағы жасанды өкпеге ауыстырып қояды да, зақымдалған өкпені емдейді. Енді ол әлі ертең Алматыдан установщиктер келіп орнатқаннан кейін дәрігерлер оқытылады. Онымен жұмыс жасау мәселесі. Онымен арғартай уже Ал енді қазіргі уақытта сіздерде біз білеміз, бұрын сіздерде ақылы бөлім жұмыс жасаған. Қазір сіздерде ақылы бөлім тоқтатылды. Қазір науқастар ауруханаға қалай емделуіне мүмкіндік бар. Арнайы портал ашылады. Содан кейін мен естіп жатырмын, сіздер мысалы бұрын Талдықорған қаласының ғана тұрғындары сіздердің ауруханадан
көп салалы ауруханаға жеткізіп, сол жерде ғана емделетін. Менің естуімше, соңғы уақытта қазір сіздердің аурухананың жағдайы жақсы, материалдық базасы мықты, медициналық құрал-жабдықтар жаңа технологиямен жасалған жақсы, сол жабдықталғандықтан қазір сіздерде мүмкіндік бар, мысалы ауыз, осы облыстың деңгейіндегі, мысалы Шалғайдағы ауылды мекендерден кез келген науқасты порталмен қабылдауға мүмкіндік бар деп. Әрине, ондай мүмкіндік бар. Біздің Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханасында жоспарлы түрде емге Алматы облысының кез келген қаласынан, ауылынан, басқа облыстан да, егер де жаңағы жоспарлы түрде, мысалы, травматология бөліміне, ол жерде жаңағы жоғары технологиялық операциялар жасалады. Ол операциялар жаңағы республика, енді ол жаңағы ірі буындарды протездеу. Ол операциялар жаңағы республика көлемінде де жасалады. И сонымен қатар біздің Талдықорғанда да жаңағы біздің ауруханада да жасалады. Одан кейін жаңағы офтальмология. Бұл жерде орталық. Иә, офтальмологиялық орталық бар ауруханада. Бұл жерде жаңағы амбулаторлы көмекте көрсетіледі, шұғыл көмекте көрсетіледі. Оталарда жасалынады. Отал жаңағы жоспарлы көз ауруларына байланысты. Көз ауруларына жаңағы өз саласына қартай байланысты. Жоспарлы түрде операцияларды жасалынады. Нейрохирургияда сондай жаңағы травматология сияқты жаңағы шұғыл түрде ірі буындарға жаңағы омыртқаларға жоспарлы түрде жаңағы шұғыл түрде науқастың хал жағдайына байланысты операция жасалынады. Осыдан бірнеше жыл бұрын біз білеміз сіздердің ауруханаға мына урологиялық бүйрек жетіспеушілігіне байланысты ауруларды емдейтін, соны зерттейтін, шағын тастарды, бүйректегі тастарды шығаратын арнайы аппарат дейді ғой, оңтүстік Кореядан ба әкелінге болатын. Сол аппараттарыңыз қарып жұмыс істеп тұр ма? Кешіңіз, сұрақ бар екен, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз, көрермен сұраған. Сәлеметсіздер, қалдарыңыз қалай? Жақсы тақырыпта сөйлеп жатсыздар. Маргеритті қоятын сұрағым, мен көзіме глаукома қойылған, оның көзіме шұғыл емделіп жатырмын. Мен клиникасынан бірақ та городской қалам. Сіздерге барып көрінуіңіз бола ма? Мысалы порталмен барып бір жоқ, сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Қаладан ба? Талдықорғаннан, иә. Көз ауруына. Егер сіз жаңағы көз дәрігеріне келетін болсаңыз, біріншіден жаңағы офтальмологиялық орталыққа дәрігерлер жаңағы таңертең 8-ден кешкі сағат 5-ке дейін кеңес жүргізеді. Біріншіден келіп кеңес алу керексіз. Дәрігерлер сізге айтады, қандай анализ жинау керексіз. Соның бәрін жинап, жаңағы жергілікті өзіңіздің тіркелген емханаңыз бойынша жоспарлы түрде операцияға келуіңізге болады. Бұл тегін. Бұл тегін. Портал бойынша. Иә. Мен ойлап отырмын, көрерменнің толық жауап алған шығар. Түсінікті болар. Хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Қадірменді көрермен, біз тікелей байланыстамыз. Жаңа айтып жатырмыз, урологиялық жаңағы аппарат туралы. Өте, мысалы, Қазақстанда көп жерде жоқ, сіздердің ауруханада сол аппарат бар. Онымен бірге ол жерде жағы ұсақ тастарды да ұсақтап барып, жаңағы түсіруге де, отасыз түсіруге болатын мүмкіндігі бар. Иә, ол аппарат бізде жұмыс жасайды. Бірақ та біріншіден, ең біріншіден, егер де жаңағы бүйректегі тас болса, бірінші дәрігердің кеңесі керек. Ол дәрігер айтады сізге, жаңағы бұл тасты көлемі қандай, тастың көлемі қандай, оның құрылымы қандай, оны жаңағы лазерлік үгіткіштен үгітіп өткізе алады ма, немесе операциялық жолмен ашып ала алады ма. Бірінші дәрігер жаңа көрсеткіштерін айтады. Егер де жаңағы үгітіп алуға болатын тас болса, онда әрине ешқандай отасыз жеңіл түрде операция жасауға әбден болады. Мүмкіндік бар. Әрине. Сонымен қатар, сіздерде қандай науқастарға кеңестер беріледі, мысалы, ақылы түрде? Соны атап өтіңізші, біздің мысалы кейбір көрермендеріміз. Мысалы, бізде ауруханада жаңағы
аппараттар бар ғой, компьютерлік томография, МРТ бар, рентген аппарат бар. Егер шұғыл түрде науқастар түсіп жататын болса, ультрадыбыстық зерттеу бар. Егер шұғыл түрде науқастар түсіп жатса, компьютерлік томография бізде 24 сағат бойында түсіріледі. Түнде шұғыл науқастар түсіп жатады ғой сондай кезде. Бұл қол жетімді. Біріншіден, екіншіден қол жетімділігі, егер науқаста өзінің жергілікті мекен жайы бойынша емханадан жолдама алып келінетін болса, ақысыз түрде өтеді деген, онда олар жазылып алдын ала, өзінің кезегімен, уақытымен келіп, обследованияларын өте алады. Ол диагностикалық шаралар. Екіншіден, әрбір дәрігер біздегі травматология, урология, неврология, нейрохирургия, әр бөлім бойынша дәрігерлер кеңес жүргізеді. Ол өзіміздің аурухананың өзінде де жүргізіледі. Біріншіден, оның бәрі уақыт-уақытымен бөлінген. Кез келген тұрғын ақылы түрде, немесе емханасынан жолдама мен келсе, кез келген тұрғын әр дәрігердің өзінің қабылдау уақыты бар, сол уақытта келіп кеңес алады. Бірақ та дәрігерлер келетін қабылдайтын уақытынан ерте келіп қойса науқастар, онда біздегі дәрігерлер шұғыл көмек көрсетеді. Науқастар дейін деу керек, отделениедағы науқастары бар. Мүмкіндік бола бермеу мүмкін арасында. Шұғыл операцияға кіріп кетеді. Сол кезде біз айтамыз. Біз айтамыз, кішкене күте тұрыңыздар, дәрігер операциядан шығады. Содан кейін міндетті түрде сізді қаралады деп. Егер біздің ауруханаға келе алмай жатқан күннің өзінде болса, бізде емхана бар ғой қалалық. Бірінші және екінші қалалық емхана бар. Сол жерде біздің аурухананың дәрігерлері қабылдайды. Иә, әр күн мен аптаның 7 күні болатын болса, уақыт-уақытымен травматолог, уролог, офтальмолог, жақ бет хирургі, уролог дәрігерлері сол тіркелген емхана бойынша қабылдау мүмкіндік бар дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Тағы да біздің көрерменіміздің сұрағы бар екен, тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Мен артроз туралы естиін деген, қандай ем болады? Мен уже екі айдан бері емделіп жатырмын. Әлі нәтижесі ақырын болыватыр. Қандай ем болады екен? Артроз ауруы. Қосымша инфекция. Сіз өзіңіз жүре аласыз ғой? Мен жүре аламын. Артроз. Буын ауруы ғой. Мен қолым. Қолым. Артроз. Біріншіден артроздың қайдан пайда болғанын. Мысалы, ревматология. Мен рентгенге түстім екі рет. Артроз деді, ешқандай травма жоқ деді. Бір айдан бері ем алдым, уколын алдым, бәрін алдым. Бірақ менде отек ақырын кетіп жатыр. Сонда бұл нәтижесі сразу болмайды деп ойлаймын, иә? Сонда қосымша бірдеме берсеңіз, айтсаңыз. Біріншіден істеуге болады, қандай терапия істеуге болады тағы? Массаж дегендер бола ма? Физиотерапия бола ма? Сол білейін дегенмін ғой. Қандай көмек болады деп тұр ғой. Біріншіден артроздың... Көмек керек ма? Көмек, көмек. Біріншіден артроздың неден кейін пайда болғанын білу керек. Кейбір кезде артроздар системный заболевание дейді ғой. Сондай ауруларда кездесуі мүмкін. Немесе жас ұлғайғанға байланысты. Одан кейін егер де қосымша аурулар болса, ішкен дәрілерге байланысты да артроз туындауы мүмкін. Сол себепті сіз бірінші өзіңіздің жергілікті мекен жайыңыз бойынша терапевтқа бару керексіз. Терапевттің көрсеткіші бойынша мүмкін сізді ревматолог дәрігеріне жібереді, мүмкін травматолог ортопед дәрігеріне жібереді. Әр саланың өзінің мамандарына барып, сол дәрігерлер сізге өзіңізді көріп, жағдайыңызды бағалап, барып сізге арғартай массаж аласы ба, немесе операция жасау керек ба, немесе укол система аласы ба, соның жағдайыңызға байланысты айтып береді.
Сондықтан менше бірден дәрігерге барып жолыққан дұрыс дейсіз ғой. Сонымен қатар тағы да біз енді бүгін дәрігерлермен, мысалы медициналық қол жетілімділік туралы айтып атырмыз ғой. Дегенмен де бізде қазір көбінесе адамдар, тұрғындар, кез келген науқас ауруханаға жату үшін таныс, тамырыз дейміз. Мысалы, мына ауруханада танысың бар ма, немесе мына бөлімде таныс бар ма, таныс дәрігерің бар ма, соған жатайын деп едім, немесе сол жерден таныс дәрігер. Біздің менталитет, біздің психологиямыз әлі өзгермеген. Мысалы, былай қарап отырсаңыз, қарапайым ғана нәрсе. Ауырған адам, ешқандай ақшасыз, ешқандай тамыр таныссыз, бірден ауруханаға барып, дәрігерге жағдайын айтса, немесе сол жерде арнайы анализ. Мысалы, мен естіп жатырмын, мысалы, көбінесе мынандай порталға мәселесі. Порталға тұру үшін көп құжат жинаймыз дейді. Немесе анализ жинаймыз. Ол пока ол анализді жинап келгенше біздің ауруымыз жазылып кетеді. Сондықтан осындай жағдайдан қалай тығырықтан шығуға болады? Егер осындай жағдай болып жатса, кейбір кезде жаңағы ол көбінесе портал жинайтын науқастар көбінесе жаңағы травматологқа, немесе нейрохирургқа, урологқа, операцияға келетін науқастар болады. Ондай жаңағы шұғыл түрде, сондай мысалы жағдай болмаса, ары-бері жүріп тұру қиын науқастар болатын болса, онда біздің аурухананың өзінің ішінде административный квота деген бар. Егер сол ол өзінің көрсеткіштері бар, жаңағы көп балалы ана, бар жерде жаңағы мүгедек болып жатса, мысалы, мүгедектік болса, көп балалы ана болса, жаңағы зейнеткер болса, әлеуметтік жағдайына байланысты. Әлеуметтік жағдайына байланысты жаңағы аурухананың өзінен административтік квота ашылады. Жаңағы тура сол біздің емханадан жинап келген порталымыз сияқты, бізде өзіміз жаңағы науқастың жағдайын бағалап, сол административный квота ашып, жаңағы келесі өзіне науқастың қандай ем алуына лайықты ем жасауымызға болады. Сондықтан ешқандай оны проблема жасамай-ақ, бірден, мысалы, тіпті жағдайы, мысалы, жүре алмайтын болса, немесе ыстығы көтерілген, тіпті созылмалы аурумен ауырған науқастар болып жатса, тікелей сіздерге өздеріңізге келіп, сол жерден бірден ашуға болады дейсіз ғой, мүмкіндік бар. Әрине, бірден ашуға болады, бірақ та олардың әр нәрсенің өзінің көрсеткіші болады. Мысалы, біз жаңағы ашты екен деп, біз бәр науқасқа кез келгеніне аша алмаймыз ғой. Науқастың көрсеткіші болады, қарсы көрсеткіші болады. Науқастың жағдайы шұғыл түрде, жаңағы жоспарлы түрде емес, ол шұғыл түрде жату керек шығар мүмкін. Оған шұғыл түрде қазір осы бір сағаттың көлемінде ота жасалу керек шығар. Медициналық көмек керек болып тұрады, иә? Ондай кезде, жаңа ондай көрсеткіш болып тұратын болса, онда ешқандай портал жинамай-ақ, сол жерде жаңа қабылдау бөлімінде дәрігерлер қарап, сол жерде жаңағы ота жүргізу мүмкіндігі бар. Біздің эфирдегі уақытымыз аз қалды. Бітуге бір екі минут қана бар деп айтып жатыр хабарласып жігіттер. Жалпы өзіңіз енді дәрігер мамансыз, біраз нәрсені көрдіңіз. Жалпы біздің тұрғындарға дәрігерлік қандай кеңесіңіз бар? Дәрігер ретінде сіздің ойыңызда жүрген, көптен бер осы науқастармен кейде бір жағдайлар болып жатады, дәрігерменен науқастың арасындағы түсініспеушіліктер болып жатады. Сіздердің жұмыстарыңыз өте тығыз, оны биыл барлығы көріп, куә болып жатырмыз. Сонда да сіздің айтар ойыңыз өзіңіздің, кеңесіңіз. Менің айтатын кеңесім не бар ғой, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде. Ең бірінші жаңағы денсаулық. Өзіміздің денсаулығымызды нығайту керекпіз. Өзімізге өзіміз дұрыс қарау керекпіз. Ол бірінші жаңағы дұрыс тамақтану, дұрыс жүріп тұру, әдет құрыптар әрбір адамның жаңағы әркім өзі ұзақ өмір сүрем десе, ашса адамның өмірі ашса алақанда жұмса жұдырығында дейді ғой. Жаңағы егер денсаулығын сақтап, спортпен шұғылданып, дұрыс тамақтанып, салауатты өмір салтын ұстанса, онда жаңағы 100 жасқа дейін өмір сүруге болады деп ойлаймын. Жақсы, әйгерім Құмарбекқызы, сізге көп рахмет.
тығыз болса да уақытыңыз жұмыстан кейін келіп бізге жарты сағаттық уақытыңыз бөліп жатырсыз. Біз ойлаймыз, бұдан кейін де біз әлгі кездесе жатармыз деп. Сондықтан сіздердің алдағы қиын да жауапкершілік үлкен жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, біз бүгінгі эфирімізді осымен аяқтаймыз. Келесі аптада дүйсенбі күні дәл осы уақытта кездескенше. Сау саламатта болыңыздар.